Bugün beni 19 gün karalı kaza jutup atırmın. Süyükte ayelim, şarım, Asel degen şarım ömürden ozdı. Şalpı sol jaylı bir iki mälimet berseniz dep sorağan boyunca. Üçüncü günü ausıp, törtüncü günge ötken kezde ayelimde adışkı payda boldı. Ava tınısı, ava jetpeuine baylanıstı. Әйелімді экстрені Абласынай больницаға апардық. Абласынай ГКП-ны ПХБ-ға апардық. Абласынай больница Талдықорғандағы өзі жұмыс істейтін больница еші. Ол әйелімді провизорныйға қабылдады. Провизорныйға қабылдады. Состояниесі сол күнге түскен кезде әйелімнің состояниесі предварительный диагноз ОРВИ деп берілді. Средней степени тяжести двухсторонной пневмония деп. Беременность 31-32 апта болды. 21 günü состояниесі қиындап ухудшение болып кетті. Адышка қатты көбейді. Движение полыда замедление болды. Одан кейін сатурациясы 96 болып тұрды. ЧСС 98 жүрек қағысы. Давлениесі стабильно болды. Сол күні реанимацияға ауыстырылды. Реанимацияға ауысқан кезде дәрілерді тізімін берді. Мына дәрілерді тауып келіңіз деп. Талдықорған қаласындағы bir günde 50 şaqta aptekadan aralap çıktım. Tabu, dəri tabu öte qiyin boldı. Nege deseniz, sol kezde sonday bir qatty dəri izdeuler bolıp jatty. Adamlar oçerde, özüm 2 balamen boldım. Ayelimnin jağdayı künnen künge qiyindaw üstinde boldı. Nege deseñizler, ayelimnin içinde bala ökpeni qısqan kezde virus 2 esе küçeydi da, ayelim odan sayın sastayniyesi qiyindaw bastadı. Jalpı reanimatsiyada bir oyanıp bir komağa tüsüp jatdı. Ülkeni komağa jatkızbasa aparatmen, IVL-men ayelim ekeuniki dürüst kelmey jatır dep sonday rezultat berdi. Sosın onu ayelimdi postoyanno medikozny soňga uyktatıp jatdı. Jalpı ayelimniñ içindegi balası sorak köterilgen sayın ayelimde jağday kıyındagan soň onda ayelde bosandıru kerek dep biz şeşim kabıldap sol şeşimde jetkizdik. Қолхат жасып бердім. Өйткені үлкен қауіп болды. Үлкен қауіп болды. Босануы да мүмкін, босану үстінде жүріп кетуі де мүмкін деген екі бала, екі адам. Енді бір Аллаға сеніп қатты тапсырдық. Сонымен әйелім вызывающий укол салды. Гинекологтар келіп, жалпы уколдан соң әйелім комадан оянды. O sondan, periodiski sondan oyattı. Sol kezde ayelim özü küşü jetken boyunca özü bez kesirve özü aman esen bosandı. Balanın jatayı bir kalıptı oldu. Ayelim de saznani, adekvatını oyandı. Bärin tüsünüp jatdı. Balanı radom kalıp ketti. Ayelim özü sol reanimatsiyada kala berdi. Osı kezde ayelim balan bosangan son öz organizmimen kalgan kezde türlü analizler tapsıruğa tuğra geldi. Analiz tapsırganda kıyınçılık payda boldı. Nege deseñizler, interleukin 1-6, immunoglobin A, CRB degen analizler bizde kalada alğanımen bir künde aytalmaydı eken. Bizdegi alıngan analizler Almaty kalasına jönetilip, Almaty kalasından 4-5 kün degen kezde jawap keledi eken. Ol uakka deyin ayeldin temperaturası köterilip jatdı. Әйелім өмір үшін күресті. Айтқан дәрілердің барлығын жеткіздік. Содан әйелімнің жағдайы қиындай бастады. Біз екі рет санавиацияға, Астанаға письмо жібергіздік. Біз жібергізген жоқпыз, ол облыс больница жіберді. Бізге жіберілген туралы хабарлама берді. Ол жақтағы кісілер, біз телемедиацияда бармыз. Біз көріп жатырмыз. Состояниесі бәрі стабильно. Біз контрольда ұстап отырмыз деген соң санавиация келмеді. 5 күні таңертең жаңбыр жауды. Күн бұлттанды. Сол кезде әйелімде екінші инфаркт болды. Одан инфаркттан соң қайттан дәрігерлердің күшімен әйелім қайттан жүрек қағысы қайттан орнына келді. Сол кезде санавиация келе жатыр. Сізбен қатар тағы да бір кісілер бар, состояниесі крайне тяжелый, соларды да қарауға келе жатыр дегенде
әйелім сан авиация жеткенше өмірден озып кетті. Өмірден кетті. Емдеуші врачмен сөйлескенде қолдан келген бәрін жасадық деді. Мен дәрігерлердің жұмыстарын көрдім. Өзім 18-19 күн реанимация алдында жүрдім. Барлық жағдайларды көрдім. Жалпы әйелім жайлы айтатын болсам, өзі сондай адал, ақылды, жүрегі кең. Сол жұмыс жасаған больницасының барлық дәрігерлері танитын еді. Өмір болған соң бұл қаза мен үшін қабырғамды майыстырып ауыртып тұр. Жүрегімде ауырады. Ойласам, екі бала анасын сұрауда, үшінші баламыз әлі кішкентай болған соң ертең ол да өскенде сұрайды деген ой бар. Барлығы да жай ғана температурамен басталып, аяғы осындай жағдайға жетті. Өмір болған соң әрине де төзу керек екен. Енді бүгін мына 19-шы күнін қазада қайғы жұтып жатырмын. Айтатыным барлық адамдарға, осы коронавирус індетінен қорғанам десеңіздер, көпшілік жерге бармағандарыңыз абзал. Көп жерлерде, больницаларда мүмкіншілік жоқ дәрілерді толықтандырса деген өзімнің айтатын өтінішім. Және де мынау анализ алатын орындар алшақта тек Алматы, үлкен қалаларда ғана бар. Қалған қалаларда неге екенін білмеймін, ондай аппараттар қойылмаған. Осы аппараттар қойылса деген болашақта адамдардың анализдерін ертерек анықтап, ертерек жазатындай, ертерек дәрі қабылдайтындай сол жағынан көмектер берілсе халыққа. Тас түскен жер ауыр дейді қазақта. Енді осы сынаққа шыдап еңсені көтеріп өтуге тура келіп тұр. Сіздерге осы эпидемия кезінде қайтыс болған әкем Жұмағази Іскендір Жиенбайұлының қалай қаза тапқандығы туралы айтқым келеді. Әкем осы Қызылорда облысы Қазалы ауданының ауданаралық ауруханасының жұқпалы аурулар бөлімінде жалғыз өзі инфекционист дәрігер болып қызмет атқарған тұғын. Әкем бұған дейін ауырған жан емес, денсаулығы өте мықты болатын тұғын, жүгіретін, спортпен айналысатын тұғын. Ішімдік, шылым, бұлардың бәрін ешқашан өзі аузына алмаған жан еді. Осындай жанның өзі аяқ астынан осы ауруға, өз ауруды өзіне жұқтырып, бар жоғы бір аптаның ішінде ауырып қайтыс болып кетті. Аурудың белгілері әкемде осы тамақтың қышуы, ашуы, құрғақ жөтел, құрғақ жөтелдің көк жөтелге айналуы, өкпенің ауруы, ауырсынуы, қабынуы және де дәм сезбеу, иіс сезбеу секілді. Ең соңында осы тасқа деген тәбеті жоғалып, мүлдем әлсірей бастайды. Соңғы 3 күнге дейін әкем осы жұқпалы аурулар бөлімінде жалғыз өзі инфекционист болғандықтан жұмыс орнын тастай алмай өмірінің соңғы 3 күніне дейін қызмет жасады. Басқа ауруларға ақыл кеңестерін беріп, ем-домдарын жасап, соңында өзі де барып сол аурухананың жалпы бөлімінде бір күн, жан сақтау бөлімінде 2 күн жатып, 2 күннің екінші күннің соңында 24 маусым күні көз жұмды. Бұл аурудың анализ қорытындылары әкем қайтыс болғаннан кейін бір тәулікке жақын уақыттан кейін зорға келеді. Осы екі аралықта әкемді бізге жаназасын өзіміздің қолымызбен ақжуып арулап көмуге рұқсат бермей, аурухана өзі коронавирус ауруларын жұқтырғандарды арнайы рәсіммен көметін болса, дәл сондай арнайы киім киген аурухананың қызметкерлері менің әкемді жерлейді. Бұл яғни егер әкем пневмониямен ауырған болса, неге коронавирус дәстүрімен ондай рәсіммен жерленді? Осы іс біздің көңілімізге қонбайды. Сонымен қатар айта кететін тағы бір жайтым бар. Осы ПЦР қорытындысының теріс болғанына қарамастан, әкемнің ауруханадағы қойылған диагнозы оның коронавирусная пневмония. Тағдыр шығар дедік, ал бірақ біз елімізден осы коронавирус кезінде, эпидемия кезінде халқы үшін, елі үшін өлімнен қорықпай
тер мен қанын аямай төгіп осы ел үшін қызмет берген 51 дәрігердің ішінде орын алған әкемнің дәл қазір неге компенсация ала алмай, осындай өзіне лайықты бағалауды ала алмай отырғандығын біз түсінбейміз. Облыстағылар неге өздері біздің облыстан қанша дәрігер қайтыс болды, осынша дәрігерге компенсация жасалады деп өзеріктермен істей бермейді. Неге біз міндетті түрде өстіп жан жаққа жаңағы арыз тастап сұрап ізденуіміз керек? Біз бұл компенсация әкемді бізге қайтып алып келмейді, бірақ біз бұл мәселенің түбіне дейін барамыз. Біздің әкеміздің өмірі, қаны, жаны ешқандай ойыншық емес. Екі аурудың бір екенін бұдан былай бірге есептеу керек екендігіне арнайы тапсырма берген болса, біздің әкеміз неге әлі осындай болмайтын бір екіге бөліп есептеу деген сияқты қателік па, құйтырқылық па, осындай нәрсенің құрбаны болу керек? Мен әкемнің компенсациясын толық талап етемін. Осы 3,5 ай бойы әкем тамақ ішпей, ұйықтамай, күні-түні жұмыс істеді. Мен осы жерден еліміздің президенті Тоқаев мырзаға, денсаулық сақтау министрі Цой мырзаға, облыстың әкіміне жанайқайымды жеткізгім келеді. Әкем және әкем құсаған қалған 51 дәрігердің берілетін өтемақысы төленсін. Әрбір семьядағы қайтыс болған жандар үшін Алладан иман тілеймін. Ал сол артында қалған семьясы үшін Алладан сабыр тілеймін. Мықты болыңыздар. Қарным ашатын дүниелер бар да. Біз 2 ай төтенше жағдайды не үшін жарладық? Біз 2 ай төтенше жағдайды медицинаны дайындап алу үшін жасадық. Бір күнде қазіргі сияқты 1000-нан, 2000-нан, 3000-нан адам ауырып кетсе, орын болмай қалады деп бәлінсалар салды. Енді дәл сол кезде дәрі-дәрмекті, оттегі аппаратын білді ғой, қандай дүние керектігін. Ауырған бірен-саран адамдарды емдеу арқылы білді ғой, нағыз қандай дүние керектігін. Соны дайындап алу керек еді. Дәл шілденің басында біздің мемлекеттің шілденің басына дейін күшейді істеген жұмысының нөл екендігі көрінді. Бірінші күні жайсыздану пайда болды. Екінші күні қызып бастадым. Сосын сүйек-сүйегім қақсады. Сүйек-сүйектің қақсауы өте қатты болды. Үшінші күнгі кезде тыныс алу қиындады. Дененің ұйуы бүкіл буын-буынымнан тартып, бүкіл сүйегім қақсап, көтертпей, жансызданғандай болып ондай пайда болды. Үшінші күні скорый шақырдым, келмеді. Төртінші күні қайта-қайта шақырған кезде келді, бірақ төртінші күні өте қиын болып жатқан. Тіпті шалқамнан жата алмаймын. Тек қана екпеттеп жатып қана тыныс алу мүмкін. Шалқамнан жатсам үзіліп кететіндей күйде болды. Мұрынмен тыныс алу мүмкін емес. Ауызбен ғана тыныс ала аласың. Сондай деңгейде болды. Бастапқы екінші күннен күмәндандым. Үшінші күні ресми көзім жетті. Сол екен жолдас балалармен, дәрігер балалармен сөйлесіп, мен не істеймін деп кеңес алдым. Солардың айтқаны бойынша, солардың айтқан таблеткасы, солардың айтқан дәрісі, солардың айтқан уколы өзім алдырып, отбасында салып, отбасында емделдім. 11 күн деген кезде толық сақайғандай болдым. Бірақ әлсіздік, терлей беру сияқты дүниелер әлі бар. Тест тапсыруға кеңес берді. Бірақ тест тапсырған жоқ. Тапсырмаған себебім, шыны керек, ол тесттің нәтижесі жетақтың жарайды. Оның үстіне барлық, мен өмірде бір қатты ауырған адам емеспін. Барлық симптомдары көрініп тұр. Қызуы да бар, дәм сезбеуі де бар, иіс сезбеуі де бар, дененің қамсауы бар, тыныстың тарылуы бар, өкпенің жұмысының нашарлауы бар. Енді мен тест тапсырып не, шындық нәрсенің шын екендігін дәлелдеуіміздің не керегі деген. Дәл мен ауырған кез, ең қатты болған кез, жаңылмасам 3-4 шілденің маңында, ол кезде білесіз, Қазақстандағы бәлінсаларда мүлдем орын жоқ. Тек қана барсаң таныс білісіппен ғана жататын кез. Иә, скорыйдағыларда айтты, орын жоқ деп. Мен де бастапқы ауырсаң деп, жеңем ғой, не болды? Жасым 33-34-те. Бұны жеңбесек, бір вирусты жеңбесек, сонда дене қуатымыз не болған деген сенім болды бастапқы. Сен жеңемін деген. Иә, 4-күні өте қатты қорықтым. Құдай сақтасын, өлім мен өмірдің арасында жатқан кезде
кийинерсин ойлоп жүргөнсүн. Адамдарга иммунитетти арттыратын дүйнөлөргө көбүрөөк ишүү керек деп ойлойм. Өтө-мөтө үлкөндөрдү сактоо керек. Үлкөндөрдү, сөзүн кошумча ауруу бар адамдарды сактоо керек деп ойлойм. Жетисине караган күнү таңертең бирле приступ стат 6-сы күнү. Сосын скорый чакыртып эдим, скорый сатурациямды өлчөт да, нормально деп ибуфилин салды да кетип калды. Кешкисин тагы да басталды, содан шыдап саат 2-2.5га чейин түнгү. Уже задыхаться эте бастадым, ауа жетпей. Коркунуч болду, өлүп калам деп. Канча мен өзүм медработник болгон мен, өзүмдү өзүм успокоить эткен мен, анада кадимгидей страх болду менде. Өлүп кетем деп. Касымда күйөөм, кызым болду, аларга айтпай мен жаксымын, жаксымын дей бердим, но бирок өзүмдүн кетип баратканымды өзүм сездим, потому что давлением түшө бастады, пульсым жай сога бастады. Сосын сахарымды өлчөп эдим, сахарым көтөрүлүп кетти. Тек өзүмө инсулин салып, сүйтүп осы больницага жеттим аман эсен. Осы жака алып келгенде уже кадимгидей кетип бараттым. Ауа жетпей тек тунчугуп, мага бирдеме истеңдерчи, мен кетип баратырмын деп жылап солай. Содан тек сразу рентгенге түшүп, реанимацияга түшүп, реанимациядан тек кислород пен жан жагымдан бәринен укол система коюп, мен аман алып калдым. Маган энди ауа жетпей аткасын кислородду салганда маган жаксы болуп калдым кадимгидей. Ауа келип, энди көмөк кой энди бул жетпей аткан адамга ауаны булай бергесин, өтө жаксы болуп кишкене таңертеңкисин уже кишкене жаксы боло баштадым. Ана бирок ананы 5 күн бою со кислород пен демалдым. Укол системасын бәрін тек ақ халатты абзал жандарға көп-көп рахмет. Несі заведующий бар, медсестралары, врачтары, даже ана кислород таситын жігіттерге шейін бәрі тек уақытында кислородымызды әкеліп, күттай нетпес кислород бітіп қалса айқайлаймыз, ойбай кислород деп ауа жетпей атады. Бесадерняне алып мені бағам деп қызым қарап атыр еді. Ол қызым ауырып қалды. Ол маған айтпаған пневмония екенін, туыстарыны. Мен реанимация жатқасын. Одан жолдасым ауырып. Енді той садақа деп енді қазақпыз ғой, тыңдамай бара береміз. Ол дұрыс емес екен. Өзім де басында сөйтіп жаңаға шақырған жерлерге барып мән бермей жүрдім да. Осы ауруға өзім медработник болсам да сенбеп едім, ой деп. Когда өзіме столкнулась, өзім ауырдым, семьям. Екі қайнағам қайтты осы аурудан. Қайынсыңлымның 32 жастағы баласы қайтты. Солар неткеннен кейін уже өзіме когда столкнулась, мен біліп атырмын, қандай қиын екенді. Тегін ауаны терең жұта алмай, ауа жетпей жаның қиналғанда, соны өзім сездім. Енді осында елімізде болып атқан жағдай ғой енді. Бәріне аман болғанын тілеймін. Ауырмаса екен ешкім. Коронавирус инфекциясына ауырып жатқан науқастарды емдеуге бардым. Ең алғаш мен барған кезде онда бірден 4 қабатты ауруханада 100 шақты науқастарымыз жатты. Менің бар ойым онда сол науқастарды ертерек емдеп жазып, мынау халықты тіршілікке жіберу болды менің ойым бәрі. Әрбір адамның тынысы үшін біз онда күрестік. Арасында күн демей, түн демей дәрігерлердің көпшілігі ауырды ғой, бізде бір ауырып тұрды. Менің жора жолдастарым, дәрігер әріптестерім біраз ауырып тұрды. Оны аттарын атап түстемей ақ қояйын. Қатты басын ала алмай, температурасы 39 градусқа көтеріліп, әлсіздік қалтырау болып, оларда бір өлімнен аман қалды десем болады. Мәселен, менің өзім де болып кеттім. Енді менің организм ағзам жас болғаннан кейін алып шығып кеттім деп айталар. Көп науқастар бізге әрине бір жанарларын қарасаңыз, бір жасқа толып, бір үрей қорқынышпен келді. Өте ауыр депрессия, апатия, тіпті сөйлеулерінің өзі қиын болады. Тек қастарын ауырсын, тек қана жылай беретін науқастар да болды бізде де. Олар біз енді барынша жуатып, біз қалайда жеңіп шығамыз бұны, уайымдамаңыз, сіз әлі өмір сүресіз деген сияқты бір отты бір сөздер айтып, олар жігерлендіріп, рухтандырып та біз солай еттік. Бір науқас болды, мен көз алдымда бір ата болды. Сол ата үшін біз бір апта бойы күрестік. Жаңағы оттегіні тасымалдап, жаңағы астынан бірінші этаждан екінші қабатқа, үшінші қабатқа оны шығарып, енді сол атау үшін күндіз түні 24 сағат бойы ана атау оттегі де жатты. Оттегі таусылып қалады, біз оны қайтып шығарамыз деген сияқты. Қара жұмысында істеп ана
ауруханада. Кейіннен естіп, ол ата кардиология ауруханасында бір 2-3 күннен кейін қайтыс болды деген суыт хабар алдық. Жалпы мен емес, жалпы адам, жалпы біздің халық үшін де іште бір өзгеріс болды деп мен ойлаймын, себебі біздің халық негізінен денсаулыққа сәл немқұрайлы қарайды, басқа ұлттарға қарағанда әбден асқындырып алып келеді негізі. Біздің менталитет пе, әлде қан ба, оны мен білмедім енді. Одан кейін жалпы халық алдын алу шараларына қатты мән беретін шығар деген ойдамын. Менің көңілім толмаған осы ең әуелі сол дәрі-дәрмек мәселесі ғой. Дәрі-дәрмек мәселесі және мынау оттегі аппараттарының жетіспеушілігі. Жаңа да бағана сөзімнің алдында айтып өттім мен. Дәріханалардың иелеріне қатты көңілім толмады жалпы оларға. Осындай сәтте, мәселен айтып отырмын ғой, 260 теңгелік аскорбинканы 3,5-4 теңге сатып отыр. Жай қарапайым ең арзан дәріні. Ал оны ар жағын айтпай қояйын ар жағын. Осындай кезде, осындай сын сағатта халық үшін күреспесем, басқа қай уақытта күресемін мәселен. Қазір тек қана біздің әуелі Құдай, осындай екінші мынау дәрігерлердің арқасы ғой жалпы. Сондықтан іштей мен дайын болдым, ешқандай қорқыныш үрей болған жоқ. Менің бар ойым, мақсатым тек қана сол жатқан науқастарды тез арада емдеп, барынша иммунитетін көтеріп. Маусымның айының аяғында, 25 күні ғой деймін, түннің ортасында соның алдында сап-сау адам едім жатқан кезде. Денем қызуы 39-ға дейін аяқ астынан көтеріліп кетті да. Сосын ештеңе, соны аспиринге бастадық. Ары қарай енді мына коронавирус екен, пале екен деп ойлаған жоқпыз, енді мүмкін жай тұмау шығар деп. Содан кейін жұбайым өзі маманы дәрігер, ол кісі енді противовирусный, противопростудный сол дәрілерді 2-3 күн ішкеннің арқасында ана дененің қызуы басылды. Ол кісіні енді мына қағаз қарап отырсам, енді оқып жатырмыз ғой, қалай кім қалай емделеді екен. Сол енді өзінің шығарған опыт дәреже бойынша ана протоколы, біріншіден ол ана иммуностимулирующий дәріні ішкізді. Сонан кейін ана противовирусный жазылған секілді болып көріндім, бірақ та содан кейін бірінші шілдеге таман ғой деймін, аяқ астынан мен ана не иіс запах дейді ғой мысалы, соның бәрі жоғалып кетті. Оған қосымша құлақтың аяқ астынан іріңдей бастады ма, сондай бір проблемаған жұқтырды. Содан бері міне енді қанша күн, міне уже жарты ай өтіп кетті, енді өзім былай ойлаймын, жазылдым деп ойлаймын неге десеңіз, но бірақ та бір ғана кемшілік бар. Қалай болмаса да кішкене ана не тез шаршап қаласың, денің терісі шыға келеді деген секілді. Енді оның коронавирус екені шынымен ол мақтанатын нәрсе емес қой. Мен енді Құдайға шүкір мен 58-ге келдім, жасым болса енді талай ауру ауырасың ғой, но бірақ та ана иісін жоғалып кеткенім міне өмірде бірінші рет осындай болып отырған. Мен тамақтың иісін сезбей қалғанын, басқа иістерді сезбей қалғанын деген секілді, мынау тіпті ана резкий одеколонның иісін сезбей қаладым, темекінің иісін сезбей қаласың. Сонда енді оқып жатырсыз ғой басқадарын, енді бүгінгі мына коронавирустың ең бірінші несі дәлелі адамның иісі жоғалып кетеді екен. Маусымның аяғында сол кезде пик болды, өзіңіз білесіз ғой, скорый помощь келмейді. Мысалы дәрігер менің қасымда, өзім жолдасым дәрігер, тем более санэпидемиолог болғаннан кейін біз енді оларды мазалап бір жағынан дәптер шақырған, өзіне біліп тұрып олар келмейтінін сол кезде, сол уақыттарында. Содан кейін мен ана сол өзім жолдасымның несіне, маманына сендім, соның арқасында жазылып кеттім деп айта аламын бүгінге дейін. Содан бері бірінші шілден бастап үйден вообще шыққан жоқпын. Оныңа дейін самоизоляциямен, карантинмен, тіпті ана жұбайым семьямды басқа комнатаға өзім бөлек неттім. И мүмкін соның арқасында мен семьям аман, Құдайға шүкір, өзімді жазылып кеткенім себебі сол шығар деп. Денеде бір әлсіздік байқала бастады. Оның үстіне жаңағы демалыстан қайтқаннан кейін кондиционер қосып келген болатынмын сол кезде. Сөйтіп бір екінші, үшінші күніне денемнің қызуы көтерілді. Одан кейін мен бәрін соған не себеп болды деп ойлайтынмын оның басында. Салқындап қалдым деп ойлап қалдым, иә. Одан кейін жаңағы дене қызуы көтерілді. Үшінші, төртінші күніне жөтел байқалды, құрғақ жөтел. Одан кейін жаңағы бас ауырған жоқ. Себептердің бәрі осы келген індеттің жаңа шет жағасы байқалғандай болды өзіме негізі. Сол кезде жаңағы тест тапсырдым. Тесттің нәтижесі сол дүйсенбі күні белгілі болды. 6 маусымда тапсырдым. Бір күннен кейін белгілі болды нәтижесі сол ковид бар екен деп. Мен бірден 103-ге звондадым. Нәтижесі шыққаннан кейін
Жүзүш маган айтты, үйдө эмделиңиз деди. Биз сиздин жанагы участкеңиз боюнча хабар беремиз деди. Энди ойладык, 1-2 күн өттү, эч ким хабарласпады. 3-4 күнүнө биз менен бир дарыгер хабарласты менин телефонума. Калай болуп жатыр деп сурады. Энди жанагы салкындап солай Энди үйдө эмделе бериңиз деди, бирок накты кандай эм чараларын колдонуу жайлы айтылмады өкүнүчкө орой. Энди биз энди интернеттен халык бири-бирине жиберип аткан эмдик чараларын колдондук. Энди ковидке экинчи ирет тест тапшыруу керек болду. Ол кезде сүйтүп тест табылмай калды. Тест тапшырмай маган чыкпай тура тур деди. Жумуш жагы да эле не карантинде болотун. Сол одан кийин бир жарым апта өтө тесттер уже пайда болгондон кийин оған тапсырдым, одан да отрицательный болып шықты. О баста енді сізде ковид дегеннен кейін мынау бұқаралық ақпарат қызметінде де көп, мынау интернетте де жаңағыдай өте ауыр ауру ақпараттық не дейміз, мынау қысымнан қорқыныш болды. Шынын айту керек, біздің медициналық қызмет ол ауруға, ол індетке дайын болмады.